Достар, мен дәл қазір ағаш мешітінде тұрмын. Бір қарап мешітке қазір сыртқа шығамыз. Бұл мешіттің ағаш болып аталу себебі, бұл жерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Рукана дейтін, Рукана ибн Абдул-Язид деген кісімен, арқасы жер ескермеген сонда бір палуанмен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, сол бағанағы Рукана пайғамбарымыз айтады, егер де дейді, сен мені, ей Мұхаммед, жеңетін болсаң күресте дейді, мен сенің айтқан сол дініңді қабылдаймын дейді. Ол кісі алғашқыда мұсылман болмайды, бірақ кейіннен исламды қабылдайды. Сонда бағанағы Руканамен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жекпе-жекке шығады. Сонда арқасы жауырыны жер ескермеген Рукана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бір емес 3 мәрте жеңіледі. Пайғамбарымыз 3 мәрте бағанағы Рукананы жерге құлатады. Одан кейін аң-таң болған Рукана түсінбейді, айтады. Енді ілгерге сөз таппағаннан кейін айтады, осы ағаштың, осы мешіттің төңірегінде бір ағаш тұрады, бағанағы ортасында. Сонда пайғамбарымызға қарап айтады, жарайды дейді, маған мынау ағашты жүргізіп маған бері қарай алып кеш дейді. Егер сен соны жасайтын болсаң, онда мен сен дініңді қабылдаймын дейді. Уже екінші мәрте сөзіне секіреді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам ана ағашқа бері кел дейді. Пайғамбарлық мұғжизамен бағанағы ағаш орнынан тұрып, ағаш жерді жыртып орнынан тұрып келеді. Сонда Рукана қарап тұрып айтады, мен сенің керемет бір сиқыршы екеніңе тағы да көзім жетті дейді да, берген уәдесінен секіріп, сөзінен секіріп, яғни дінді қабылдамай кетіп қалды. Бірақ сол жерде ғана. Кейіннен ол кісі исламды қабылдайды. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам бағанағы ағашқа қарап тұр, орныңа бара ғой дейді. Бағанағы ағаш қайтадан орнына барып тұрады. Мінекей, бұл мешіттің ағаш мешіті болып аталу тарихы осында. Бұл Мекке қаласының қызықты факттары. Пайдалы болды деп ойлаймын.